Франция үкіметі шүрілеткен фермерлерге 600 миллион евро шұғыл көмек беруге келісті. Өткені шаруалар шығыс Еуропадан әкелінетін өнімдердің кесірінен елдің агроөнеркәсібі күйзеліске ұшырап отырғанына шағымданып, бірнеше күн бұрын демонстрацияға шыққан. Олар биліктен өз тауарларының бағасын өсіріп, жер салықтарын жоюды және табыс салығын төлеу мерзімі ұзартуды талап етіп отыр. Манифестанттар бірқатар автомагистральдарды жауып, курорттарға апаратын жолдарға бөгет қоямыз деп ескертті. Енді фермерлер үкіметтің ұсынысын талқыға салмақ.